Тәуелсіздік елімнің еркін жолы атты кездесу кеш алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Ардагерлер жастарға ой саларлық тарих парақтарынан сыр шертіп, тың деректермен бөлісті. Әрине, тәуелсіздік күні жылда аталып өтеді. Бірақ ардагерлерменен кездесу тәуелсіздіктің құрдастары ол бірінші рет өтіп отыр. Ал мына 33-те мына тәуелсіздіктің құрдастары, ал олардың алдында жасы 80-90-ға жақындаған ел ағалары өздерінің арасындағы өткен ағалар өмірін мына жастар тәуелсіздіктен кейінгі өмірдің жағдайларын айтып жатыр. Зиялы қауым өкілдері тәуелсіздіктің ертеңі мен бүгінгі жайын сөз етті. Сосын студенттер, тәуелсіздік құрдастары және ардагерлер арасында емен жарқын әңгіме өрбіді. Осы ардагерлер мен Қазақстанымыздың тәуелсіздік күні туылған азаматтармен осылай кездесу отыр. Бұл өте маңызды кездесу, себебі осы ағаларымыз бізге айтып отыр, осы тәуелсіздігіміздің қандай қиыншылықпен, қандай еңбекпен әкелгені. Кейін қоғамдық жұмыстарға белсене атсалысып жүрген жастар облыстық ардагерлер кеңесінің алғыс хатымен марапатталды. Лаура Кисметова, Альбина Азамат, Нұраман Самихуллаев, жаңалық қызметі.